Қаламызда карантиндік шектеулерді пысқырмай той думан өткізушілер әлі де тыйылар емес. Семей қаласының санитарлық эпидемиологиялық басқармасының ұйымдастыруымен құрылған мониторингтік топ күні кеше 4 мейрамханада өтіп жатқан жиын тойды анықтады. Сәйкесінше мейрамхана иелеріне 670 мың 910 теңге көлемінде айыппұл салынды. Ал той иелері 87 510 теңгені құрайтын айыппұлды төлеуге мәжбүр. Әділ Секенұлы бас санитар дәрігердің қаулысын тағы бір рет түсіндіріп берді. Онда ашық жобасына келген тамақтану орындары 50% сыйымдылықпен жұмыс жасай алатыны айтылған. Сондай-ақ мешіттерде қатым және ас беруге тыйым салынған. Мешіттер мен шіркеулерде дұға тек далада барлық карантиндік талаптарды ескере отырып оқылады. Сөз соңында маман қала тұрғындарының барынша абай болып карантиндік талаптарды естен шығармауға шақырады. Қазіргі уақытта жаңағы тамхана, мейрамхана, кофеханалар бойыншағы негізгі талаптар. Жалпы жаңағы мейрамхана, кофехана бойынша сағат 9-дан 6-ға дейін жұмыс істеуге болады. Ашық болған жағдайда, ашық болған сәтте ол жаңағы ашық жобасымен жұмыс істейтін 50% жаңағы мен общий жаңағы дәмхананың 50% жаңағы помещение 50% жұмыс істеуге болады. Иә, сен болған сөз. Және 50 орнан асырмайтын сағат 7-ден 2-ге дейін арасында жұмыс істеуге болады дәмхана мен кофеханаларда. Мешіттерде, шіркеулерде тек далада және жаңағы жұма намазын православиялық жаңағы дұғаларын тағы басқаларын тек далада маскамен бір адамға 4 метр квадрат арасымен ғана жаңағы намазын оқуға болады.